COVID-19 инфекциясы бір тәулікте әлем бойынша 14 мыңға жуық адамнан анықталды. 862 адам көз жұмды. Эпидемия басталғалы бері 6606 науқас қайтыс болды. Мұны дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәлімдеді. Қытайда коронавирусты 81 мыңнан астам адам жұқтырған. Ал Италияда дертке шалдыққандар саны күрт өсіп, науқастар саны 28 мыңға жуықтады. Испанияда инфекция 10 мыңға жуық адамнан, Германияда 7 мың, Францияда 6 мың адамнан анықталды. Ресейде індетті жұқтырғандар саны 93-ке, Түркияда 47-ге жетті.